Көрмеген, мен көріп жатырмын, сіздермен танысып жатырмын. Молодец. Мына Аслан айналайын, алла келіп отыр. Осының арқасында сендермен танысып жатырмын. Бұл ағайынның баласы бұлар. Бұл болмаса мен сезіп те алмаймын мысалы. Рахмет көп көп. Бәріне ризамын, басымды иемін. Бұл ағайындар жасай берсін көкем. Әумин. Ал енді құрметті бауырлар, бүгінгі өте өте тамаша жиын болып жатыр, бәріңе де қош келдіңдер. Мынау енді Қанат менің немере бауырым, осы ресторанда хозяин болып жатқан. Сондықтан біздер енді әке шешеміздің айтқан бойынша осы Қазали деген мынау Мырзағали атамыз болған, сосын Нұртайып атамыз болған, сосын менің әкем Тілеген деген. Сол үш ағайынмен жайлап тарап, бәрі енді ортадан неткен ғой, анау ортадан көшіргенде осы жан жаққа тарап, мына Есенсайдан қоныс тепкен отыр. Сондықтан мынау бәріңізге де бауырларым қош келдіңдер. Алла тағала дендеріңе саулық беріп, үй-іштеріңізге амандық беріп, елімізге тыныштығын берсін. Мынау енді рас айтып отыр ғой, мынау бас қосқанымыз осы соңы болмасын, жалғасын таба берсін деп. Сондықтан бәріңізге жақсылық тілеймін. Қуанышты.